Үш алматылық азаматша бөтеннің көлігімен түнгі қаланы бір араламақ болған. Сол себептен олар боран бір патрульдік экипаж қызметкерлерінің қолдарына түсті. Көлікті айдап әкету дерегімен полицияға мына Porsche Cayenne көлігінің иесі хабарласқан болатын. Ер адамның сөзіне қарағанда, жағдайдың болғанына дейін бірер сағат бұрын танысқан қыздардың оның ұйықтап кеткен сәтін пайдаланып, қалтасынан қымбат бағалы темір тұлпарының кілтін қымқырып кеткенге ұқсайды. Алайда қарсы тарап ондай қылықтарын қылмыстық әрекет деп қарастырып отырған жоқ. Он испугался просто, он не думал, что он думал, что мы не в адеквате, понимаете, да? А ну мы просто, не получилось, мы хотели быстро туда съездить за вещами, а и обратно. Потом ключи отдать хотели, но незаметно положить обратно. А, ключи без разрешения забрали, вот, да? А, ну это да. Іздеуге жарияланған көлік құралын полицейлер Төлеби мен Әуезов көшелерінің қиылысында байқады. Бойжеткендердің тәртіп сақшыларының қызметтік көлігіне отыруға тура келді. Жағдайдың бар жай жапсарын анықтау мақсатында оларды Алмалы аудандық ішкі істер басқармасына жеткізіп салды. Балалар велосипеді мүліктік қылмыстың нысаны болды. Оны мына жас ер адам жасат деп күдіктеледі. Подозревают, что велики, говорит, какие-то украл. А я пришел сюда документы отдать, как порядочный гражданин, чужие. Права и документы. Откуда знали, что он живет здесь? Мы пробивали его вообще в области живет. Мне пацан один сказал. Осылайша күдікті өзінен бар айыптарды шешпек көрінеді. Орлықтың еріксіз куәлары болған көршілердің растағандарына қарамастан, қаскүнем осылай деп айтып отыр. Анықтау шаралардың алғашқы сәтінде полицейлер ұсталған күдіктінің балалар велосипедтеріне көңілі ерекше екендігін анықтады. Мәлім болғандай, өткен жылы ол басқа екі дөңгелекті көліктерді ұрлаған болып шықты. Было? Тоже с велосипедом так же, да? Volkswagen Passat маркалы көлік электрлі сымдардың тұтығуынан өрттің құшағында қалды. Осындай бастапқы болжамды өрттің себептерін анықтауға кірісіп кеткен анықтаушылар алға тартты. Оқыс оқиға түскі уақытта Рысқұлов даңғылы мен Кудерин көшесінің қиылысындағы жолайрықта орын алған. Көлік иесінің сөзіне қарағанда, оның темір тұлпары жолда кетіп бара жатқан жерінде жана бастаған екен. Бастапқыда көліктің алдыңғы жағы содан кейін тілсіз жау қалған жерлерге тарай бастаған. Сәттілікке орай онда ешкім зардап шекпеген. Алматының үш тұрғыны қаланың Медеу ауданында орналасқан тағамтану дүңгіршегінен бөтеннің мүлкін ұрлаған деп күдіктеліп отыр. Тергеушілердің берген ақпаратына сәйкес, қаскүнемдер түн жамылысымен сауда орнына кіріп, сол жерден жалпы сомасы 260 мың теңге көлеміндегі мүлікті жымқырып кеткен. Бұзақылар дүңгіршектің есігін бұзып кірген. Оларды жедел уәкілдер жылдам қолға түсірді. Қазірде ұсталғандар қамауға алынды. Қалай жасадыңыздар? Кәдімгідей аштық заматысыңдар. Кірдік. Сіз өзіңіз сындырдыңыз ба? Иә, емесе болды. Немен сындырдыңыз? Алматы. Пацан предложил там магазин ставим, поехали туда. И вот вытащили оттуда. Когда приехали уже, начали затаскивать. Подъехала полиция, нас всех забрали. И сотрудники милиции попались. Не успели ничего сделать. Вот теперь здесь. Түнгі екіде Алматының Жетісу ауданында жол-көлік апаты орын алды. Оның себеп-салдары әзірге белгісіз болып отыр. Жол апатына тек бір ғана көлік қатысты, ол Mitsubishi Galant. Белгілі болып отырғаны, аталмыш көлік Рысқұлов даңғылымен батыс бағытқа қарай келе жатқан. Белгісіз жағдайлармен оның жүргізушісі рөлге ие бола алмай қалып, жиекке шығып кеткен. Осылайша жол белгілерді қағып өткен. Аталмыш жол апатында қайтыс болған және жарақат алған адам жоқ. Қаланың экологиялық жай күйін тексеру бойынша мына арнайы рейдті полицейлер осы жолы Жетісу ауданы бойынша жүргізді. Назардың ортасында орталық киім-кешек базары. Бұл аумақтың тең жартысы бүгінде көшіріліп, қайта құрылып жатыр. Алайда саудагерлер өз тауарларын жолдың дәл ортасында жайып тастаудан тайынбайды. Осылайша өз өмірлерін қауіпке салып, көлік құралдарына да айтарлықтай кедергі жасайтындар бар. Мына жерде заңсыз сауда жасауға болмайтынын білесіз бе? Білеміз ғой, енді не істейміз, базар бұзылды, енді не істейміз, айтыңызшы. Мен үш баламды кім асырайды? Бір ғана рейдтің барысында тәртіп сақшылары 18 жабайы сауда жасаған тұлғаны жауапкершілікке тартты. Әкімшілік хаттамаларды сондай-ақ Айнабұлақ, Құлагер, Ықшам аудандарында орналасқан үйлердің ЖКХ өкілдері де қолдарына алған.
Олар өз кезектерінде үй аулаларының қардан және мұздан дер кезінде тазалауға шара қолданбаған. Мұндай жағдаймен қаланың көріктендіру ережелері өрескел бұзылып отыр. Заңсыз нүктелерді болдырмауды болған жайықтайда анықтап, ол адамдарға әкімшілік хаттама толтырып, айыппұл салып беріп жатырмыз. Тасымалдау көлігін ішімдік ішіп мас күйінде жүргізбеу керек. Жүргізушінің реакциясы мен назарын төмендететін дәрі-дәрмектерді қабылдау арқылы тасымалдау көлігін жүргізбеу керек. Тасымалдау көлігін науқастану немесе шаршаңқы жағдайда жүргізбеу керек. Бұл қозғалыстың қауіпсіздігіне қауіп төндіруі мүмкін. Мас күйінде тасымалдау көлігін жүргізу апат жағдайына апарады. Дүмпусіз Алматы. Балаларыңды, өзіңді, үйіңді қорға. Алматы қаласының ішкі істер департаменті жедел басқару орталығының мәліметі бойынша, өткен тәулікте қалада 211 қылмыс пен оқиғалар тіркелді. Оның 108-і ізі суытпай жатып ашылды. Атап айтқанда, бір адамға қасақана ауыр дене жарақатын келтіру фактісі, бір зорлау, бір қарақшылық шабуыл, 4 тонау, 127 өзгенің мүлкін ұрлау, 10 бұзақылық. Қала бойынша 8 жол көлік оқиғасы тіркелді, 11 адам жарақаттанды.